Құртқа мен ұялы телефонды қолды қылған адам ұсталды оқиға ақпанның бірі күні бірінші қалалық емханада болған шаһар тұрғыны қысқы киімін кейім жайға тапсырмай кушеткада қалдырып кеткен Тәргерге қаралып шыққан ол сырт киімін орнынан таппапты та. оқиға орнына келген полисейлер күзет қызметінің қызметкерлермен бірге бейнебақылау камерасындағы жазбаларды қарап шығып қолына куртка ер адамның емханадан шыққанын бағыт бағдар бойынша учаскелік инспекторлардың бірі тұрғылықты мекенжайы жоқ бұрын сотталған 52 жастағы облыс орталығының тұрғыны екендігін анықтайды көп кешіктірмей тәртіп сақшылары оны ойқала ықшам да ұстады қолға түскен ұрлықшы емханаға дәрігерлерге көрінуге барған кушеткада жатқан кейімді қолына іле кетіпті қалтасынан табылған телефонды ол сатпақ болған келтірілген шығын мөлшелі, мөлшері мөлшері жүз жиырма теңгені құрады аталған факты ұрлық бабы бойынша сотқа дейінгі тергеп тексерулердің бірыңғай тізілімін енгізілді ұрланған заттар алынды тергеу аяқталғаннан кейін есіне қайтарылады